Елде техникалық мамандар тапшы. Әсіресе жастар салаға жолуға құлықты емес. Бұл мәселе Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінде алаңдады. Светлана Жақыпова түлектерді техникалық кәсіпке тарту үшін ынталандыру қажет дейді. Тіпті әскерден босатуға болады. Қазір құзырлы министрліктер ұсыныстың оң-солын саралап жатыр. Елде жастарды жұмыспен қамту мәселесі өзекті. Сол себепті студенттерді өндірістік тәжірибеден өткізу үшін электронды еңбек биржасында тиісті маркетплейс әзірленіп жатыр. Ал шетелдерде жұмыс істеуге ниеттенген жас мамандарға халықаралық келісім шарттарға сәйкес Шығыс Қазақстан, Түркістан және Алматы облыстарында даярлық курстарын ұйымдастыру орталықтары ашылады. Техникалық кәсіби оқу орнын бітірген азаматтарға жеңілдіктер беру. Біріншіден ол әскери борышынан босату. Және де жаңағы колледждердің ішінде кафедра ашу, сержанттық составты дайындайтын кафедраларды ашу. Ол жұмыс енді Қорғаныс министрлігімен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі уақытта Қорғаныс министрлігі енді бас тартып отыр, ондай болмайды. Қазірде жастар әскерден кетіп отыр деп. Бірақ біз өнеркәсіпті көтереміз десек, негізі соған білікті маман әкелеміз десек, сондай жұмыстарды жасауымыз керек.